Армысыздар, эфирде сұхбат бағдарламасы. Студия қонағы президенттік жастар кадр резервінің жеңімпазы Ернар Мыңжанов. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба, Ернар. Ауқымды жобада 100-ден жүйрік мыңнан тұлпар шығуыңызбен құттықтаймыз әрине. Енді осы бірнеше кезеңнен тұрған жоба екені бәрімізге белгілі. Сындардан сүрінбей өтуіңізге осы күнге дейін жинақтаған тәжірибеңіз көмектескен болар. Бұдан да басқа ірі жобаларға қатысып едіңіз? Саламатсыздар ма? Бірінші кезекте осы студияға шақырғандарыңызға үлкен алғыс білдіремін. Және сұрағыңызға келетін болсам, 4-ші курста Қазақстан-Британ техникалық университетінде оқып жүрген кезде менің қатарластарым, достарым, таныстарым барлығы бірге дайындалып, ағылшын тілін оқып, болашақ бағдарламасымен магистратураға шетелге баруды көздеген болатын. Өз қатарынан қалмауға тырысып, мен де өз күшімді сынап көрейін деп, сол бағдарламаға қатысып, өзімнің қуанышыма орай халықаралық болашақ бағдарламасы стипендияда болып тағайындалып, Англияға 1 жыл оқуға барып келдім. Енді сол жобада да неше түрлі нелерден, сындардан, кезеңдерден өтеді ғой. Тура сол қайталанды ма, әлде басқаша болды ма, әсеріңіз қандай? Бұл жолғы әсерім кішкене бөлектеу болды. Себебі болашақ бағдарламасында бізде негізінен 3 немесе 2 кезеңнен тұрған болса, бұл жол кішкене қиында болды деп айтқым келеді. Себебі өздеріңіз білетіндей, 2019 жылдың қыркүйек айында 1 ай бойы біз барлығымыз өтінімдерімізді, құжаттарымызды дайындап тапсырдық. Одан кейін 6 немесе 7 кезеңнен тұрған конкурс болды. Бұл конкурсқа 13 мыңнан көп адам қатысты. Және әр кезеңде жаңағы біздің конкурсанттардың тізімі өте қатты қысқарып отырды. Сондықтан да ең басында, шынымды айтсам, мен соңғы күні құжаттарын тапсырған болатынмын. Дүйсенбі күні, әлі күнге шейін есімде, 30 қыркүйек күні документ тапсыру, құжат тапсыру маған өте оңайға түсті. 2 сағаттың ішінде тапсырдым. Содан кейін ең басында қатты қызығып қарамасам да, бірақ әр кезең сайын адамдардың саны күрт азайып отырғанын сезе отырып, көре отырып, қызығушылығымыз кезең сайын арта отырды. Сондықтан да бірақ та бір нәрсені айтқым келеді бұл жерде. Бұл жобаны ең басында біздің президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы бастап айтты ғой. Сондықтан да бұл жоба бойынша өте көп адам жұмылып жұмыс атқарды. Бірінші кезекте осы пайдалы сәтті пайдалана отырып, сол кісілерге үлкен алғысымды білдіргім келеді. Ол мемлекеттік қызмет бойынша академия және агенттік. Ол кісілер күндемей түндемей ұйқысыз түндер өткізіп біз үшін қызмет атқарды. Соларға үлкен рахмет. Және де бұл жобаның, бұл конкурстың басқаларының айырмашылығы іріктеу кезеңі жалпы менің ойымша транспарентті өтті деп айтқым келеді. Себебі өздеріңіз білесіздер, бұл жоба үшін арнайы сайт құрылды. Бүкіл алғашқы кезеңдердің барлығы онлайн түрде өтті. Сондықтан да менің сенімім өте мол бұл жобаға. Және тек қана жалғасын тапсын деген ниет айтқым келеді. Жалпы енді осы президенттік жастар кадр резервіне қатысқан жеңімпаздарға осы күнде бірте-бірте жаңа қызметтер тағайындалып жатыр, ұсынылып жатыр. Сізге де сондай қызмет ұсынылды ма? Дұрыс айтасыз. Осы конкурстың соңғы этаптарына, соңғы кезеңдеріне жақындаған сайын конкурс бітпей жатып, бізге мемлекеттік органдардан, квази мемлекеттік органдардан түрлі лауазымдарды ұсынып, хаттар келе бастады, телефон шала бастады. Қазіргі уақытта мен өзім негізі 7 жыл квази мемлекеттік құрылымдарда жұмыс жасағаннан кейін, соңғы жылдары қаржы саласында маман болып жүргеннен кейін айта кеткім келеді. Өткен аптада өзім қазір қызмет етіп отырған Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингінде маған жаңа лауазым ұсынды, басқарушы лауазым ұсынды. Бәйтерек Venture Fund компаниясында инвестициялық департаменттің директоры қызметін атқарып жатырмын. Ал жасыңыз нешеде? Жасым, Құдай қаласа, осы жылы 30-ға толады. Міне 30-ға жетпей, білдей бір бөлімнің жетекшісі. Қызметіңіз сонда қай саланы қамтиды? Жаңа өзіңіз айтып отырсыз, қаржы деп. Қаржының өзі бірнеше салаға бөлінеді, бірнеше бағытты қамтиды. Дұрыс айтасыз. Өзіңіз білетіндей, Бәйтерек холдингі ол үкіметтің қаулысымен үкіметтің негізгі қаржылық институты болып анықталған. Ол негізгі жұмысы негізі 2-ге бөлінген. Бір бөлігі ол бизнеске қаржылай көмек көрсететін болса, екіншісі ол тұрғын үй құрылысы. Мен сол ең бірінші секторда жұмыс жасаймын, бизнеске қаржылай көмек көрсету секторында. Бизнеске көмек көрсетудің бізде көптеген қаржылық инструменттері бар. Соның ішінде маған ең қатты ұнайтыны ол жеке қор нарығымен жұмыс жасау. Сондықтан да қазір менің лауазымым ол тікелей жаңағы бизнес өкілдеріне
олардың жарғылық капиталына тікелей қаржы беру арқылы көмектесу болып табылады. Осы сферада Қазақстанда әлі көптеген жұмыстар жасалыну керек, және мен сол кісілердің қатарында болғым келеді, өз үлесімді қосқым келеді, және көп нәрсені үйреніп, білетінімді үйреткім келеді. Осы енді венчурлық қаржылық компания бөлім деп отырсыз, оның ішінде немен айналысады? Қандай жобаларды қаржыландырады? Біздің негізгі қарайтын параметрлеріміз тек қана жоба қаржылық жағынан тиімді болу қажет емес, одан да бөлек оның адамға, қоғамға және қоршаған ортаға алып келетін ықпалы көбірек болуы тиіс. Жаңа жұмыс орындары болу керек, және экспорттауға бағытталған өндіруші өнеркәсіп болу қажет. Біз осы басым салаларды дамытуға үлесіміз қосып, жарғылық капиталға тікелей қаржы берумен айналысатын боламыз. Қазіргі уақытта біздің қазіргі тұрған жұмыс орнында 15-ке жуық портфелімізде 15-ке жуық компания бар, және де Құдай қаласа оның санын арттыруға ниеттеніп отырмыз. Бұл яғни қаржы бөлетін компаниялар айтып отырғаныңыз? Тікелей бизнеске қаржы көрсететін компания. Ал енді менің білуімше, сіз бұған дейін, қазіргі осы жаңа лауазымға тағайындалғанға дейін жобалық қаржыландыру бөлімінде жұмыс істедіңіз ғой. Ол жобалық қаржыландыру бөлімі немен айналысушы еді? Сіздер сонда бизнес өкілдерімен тікелей қарым-қатынас орнатасыздар ма? Оның мақсаты не? Біздің жаңағы жұмыс тобының мақсаты негізгі приоритетті басымды деген жобаларды жинаймыз да, оларды жұмыс тобының отырысына шығарып, бизнесменге ең қажетті оңтайлы қаржыландыру құрылымын құрып, оған өз шарттарымызды ұсынатын боламыз. Осы ретте енді айта отырыңызшы, мысал ретінде қандай бір айтулы жобаларға сіз өзіңіз қатыстыңыз жүзеге асуына? Мен осы негізі холдингке 2018 жылдың жазынан бастап келген болатын. Келген бойда 2018 жылдың 5 наурызында елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлының үндеуінде айтылған Қызылордадан Нұрсұлтан қаласына дейінгі Сарыарқа магистральды газ құбырын тарту үлкен жобасы тапсырылған болатын үкіметке. Ол 2019 жылы сәтті өз жұмысын аяқтады, яғни Нұрсұлтан қаласына дейін келді. Қазіргі уақытта бет-пердесін ашатын болсам, бұл яғни тек қана бірінші кезеңі болған жаңа магистральды газ құбырының құрылысы. Қазіргі уақытта екінші және үшінші кезеңінің құрылысы талқыланып жатыр үкіметте. Оған да өз тарапымыздан атсалысуға дайын екенімізді айтқым келеді. Жақсы, енді осы президенттік жастар кадр резервіне қатысып жеңімпаз атануыңызбен тағы да бір рет құттықтаймыз. Уақыт тауып сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін көп рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік, бағдарламамыздың бүгінгі қонағы президенттік жастар кадр резервінің жеңімпазы Ернар Мыңжанов. Амандықта жүздескенше.